Қайырлы күн, құрметті курсант мырзалар. Бүгінгі біздің дәрісіміздің тақырыбы 15-ші және 18-ші ғасырлардағы қазақ мемлекетінің құрылуы мен дамуы. Дәрісіміздің мақсатына келетін болсақ, курсанттардың 15-ші, 18-ші ғасырлардағы Қазақстанның мемлекеті мен құқығы тақырыбы бойынша мемлекет пен құқықтың пайда болуы, қалыптасу және даму тарихы туралы білімдерін, сонымен қатар алғашқы мемлекеттік құқықтық ой түсінігін дамыту, курсанттардың алғашқы мемлекет пен құқықтың пайда болуы, сол кезеңдегі және қазіргі заңдарды зерделеу барысында алған білімдерін болашақ қызметтеріне тиімді пайдалануға үйрету, курсанттарды тамыры терең тарихымыздың мәртебесін тануға, туған еліне, жеріне, тарихына деген құрмет сезімдерін қалыптастыру, тарихи танымын жүйелі ойын дамыту. Басқа құқықтық пәндермен байланысы, Қазақстан Республикасының конституциясы, сот ісін жүргізу, криминология, философия, психология, әлеуметтану және мәдениеттану пәндерімен тығыз байланысты. Бірінші сұрағымыз қазақ ортасының қоғамдық және саяси жүйесі. 15-ші ғасырдың ортасында Қазақстан территориясында аса маңызды тарихи оқиға орын алды. Қазақ хандығы атты жаңа мемлекет пайда болды және осы мемлекеттің негізгі тұрғындары қазақ халқы этнос ретінде қалыптасты. Қазақ тұрғындары да, қазақ халқы да шет жерден келіп қоныстанған жоқ. Қазақ хандығы бұған дейін осы өңірде өмір сүрген ежелгі хан, үйсін, қаңлы мемлекеттерінен бастап, Ақ Орда мен Әбілқайыр хандығына дейінгі мемлекеттердің санды жалғасы ретінде дүниеге келді. Қазақ мемлекетінің құрылуы. 14-15 ғасырларда қазақ тайпалары кең байтақ жерлерді мекен еткен. Бұл тайпалар Ақ Орда, Ноғай ордасы, Моғолстан, Әбілқайыр хандығы сияқты мемлекеттердің құрамына кірген. Ішкі жанжал салдарынан әлсіреген Әбілқайыр хандығы сыртқы жауларға бар күшін салып қарсы тұра алмады. Жоңғарлар ең жақсы жайылымдарды жаулап алды, жерлерді басып алды. Үздіксіз соғыстар мен тартыстар хандықты әлсірете берді. Халық ханның оларды қорғай алмағанына ашынып, Әбілқайыр ханның қол астынан кете бастады. Керей мен Жәнібек сұлтандар қазақ тайпаларының басын қосып, көршілес Моғолстан мемлекетінің бөлігі Жетісу жерлеріне қоныс аударуды ұйымдастырды. 1465-66 жылдары Керей мен Жәнібек ордасы Қозыбасыда орналасқан қазақ хандығын құрды. Қазақ мемлекетін құру қазақ халқының бірігуіне себеп болды. Қазақтарда билікті рудың үлкеніне беру дәстүрі бар. Жас үлкен Керей таққа отырып хан атанды. Жәнібек оның кеңесшісі болып сайланды. Жаңадан құрылған мемлекеттің құрамына көрші мемлекеттердегі қазақтар көшіп келе бастады. Қазақ хандығының халқының саны артып, хандық нығая бастады. Алайда мемлекет құру оңайға түскен жоқ. Қазақ хандары көптеген жылдар бойы ата-бабаларының жерін иелену үшін жауларына қарсы соғыс жүргізді. Қазіргі Қазақстанның аумағы 15-ші ғасырда Қазақ хандығы құрылған жерлер. Керей мен Жәнібектің қоныс аударуының арқасында қазақ халқының қазақ деген аты қалыптасты. Әрбір қазақ үшін мемлекет тәуелсіздіктің белгісі болып табылды. Қазақ хандығының негізін салушылар Керей мен Жәнібек хандар болды. 1456 жылы Керей мен Жәнібекке қараған 200 мыңдай адам Әбілқайыр хандығынан іргесін бөліп, Моғолстанға қарасты Шу мен Қозыбасы өңіріне орта тікті. Бір кезде қаһарлы болған Әбілқайыр ханның олардың жолын кесуге мұршасы болмады. 1468 жылы қазақтарды шабуға үлкен қолмен аттанған Әбілқайыр жорық үстінде қаза тапты. Оның хандығы ытырады. Әбілқайыр құрамындағы халықтар мен қазақ хандығы құрамындағы халықтар қандас болғандықтан ешқандай ұрыс соғыссыз бірігіп кетті де бүкіл жерлер қазақ хандығына қарады. Халық бұдан былай қазақтар деген атақты мәңгі иеленді. Қазақ қоғамы түрлі әлеуметтік топтар мен таптардан, феодалдар мен феодалға тәуелді шаруалардан тұрды. Патриархалдық құлдық өмір сүрді. Онда артықшылықпен пайдаланатын үстем тап өкілдеріне хандар, сұлтандар, байлар, билер, батырлар, дін өкілдері, тархандар жатты. Феодалға тәуелді топтарға шаруалар, төлеңгіттер, құлдар, жатақтар жатты.
хан. Қазақ қоғамының жоғарғы мемлекет басшысы. Олар Шыңғыс ханның үлкен ұлы Жошыдан тарады. Ханның қолында әскери және азаматтық билік шоғырланды. Хан әскердің бас қолбасшысы ретінде әскер басыларын, түмен басы, мың басыларды тағайындады. Соғыс жариялау және бітім жасау мәселелерін шешті. Соғыс жоспарларын тыңдап бекітті. Қазақ хандарының өздері тікелей соғыс жағдайында басшылық жасап, ерліктің ересен үлгілерін көрсетті. Әрбір қазақ екі ат, қажетті қару-жарақ пен сауыт-саймандардың өзін дайындап, жасақтағы өз орнын табатын. Халық жасақтары ру, тайпа, жүздік принципімен құрылып, ондық, жүздік, мыңдық және түмен болып бөлінді. Әскердің бас қолбасшысы хан болды. Қазақ хандығы 300-ге бөлініп, әр жүздің өз ханы болды. Төле би, қазақтың қоғам қайраткері, атағы жер жарған шешен, ұлы жүздің бас биі, жеті жарғыны жасаушылардың бірі. Қазыбек би, орта жүзге Қазыбек биді тағайындайды. Қазыбек би Келдібекұлы Тәуке хан заңдарының жинағын өңдеуге қатысқан. Әйтеке би, Әбілқайыр ханға дейінгі кіші жүздің сөзін ұстаған қазақтың биі. Әйтеке қазақ хандығының Тәуке хан тұсында ең беделді билерінің бірі бола отырып, жеті жарғы заңдарын жетілдіруге қомақты үлес қосты. Бірінші сұрақты қорытындылайтын болсақ, Қазақ хандығы өзінің дамуында екі кезеңді өткізді. Бірінші кезең 15-ші ғасырдың ортасы мен 18-ші ғасырдың 20-шы жылдары немесе бір тұтас Қазақ хандығының кезеңі деп аталды. Яғни мұнда Қазақ хандығы мемлекет ретінде дүниеге келіп, оның территориясы анықталды. Қазақ халқы қалыптасып, оның түрік дүниесі негізінде пайда болған өзіндік тілі, мәдениеті, өнері, ғылымы, әдебиеті, тұрмысы, шаруашылығы мен құқығы қалыптасты. Екінші кезеңді біз 18-ші ғасырдың 20-шы жылдарынан 1864-ші жылға дейінгі қазақ хандықтарының және олардың жойылу кезеңін аламыз. Бір тұтас қазақ хандығы этникалық территориялық негізде үшке ұлы жүз, орта жүз, кіші жүз деп аталатын формальды хандықтарға бөлінді. Дәрісіміздің екінші жоспарына келетін болсақ, қазақтардың әдет ғұрып құқығы оның қайнар көздері. Қазақтардың құқықтық жүйесін әдет ғұрып құқығы құрайды. Бұл жүйені адат деп атайды. Адат заңдастырылған әдет ғұрып нормалары. Бұл нормалар қазақ қоғамының барлық жақтарын реттеп отырды. Адат араб тілінде әдет ғұрып деген ұғымды білдіреді. Ол өте ерте кезден басталып, көп деген өзгерістермен және толықтырулармен қазақ қоғамындағы негізгі реттеуші нормалар ретінде 1917 жылға дейін созылды. Көшпелі қоғам жағдайында ұзақ уақыт сақталып қалған рулық қатынастар, патриархалдық отбасы, көшпелі мал шаруашылығы және тағы басқа қатынастарды реттеудің бірден-бір тиімді жолы әдет ғұрып құқығы болып табылды. Қазақ хандары әдет ғұрып құқығының нормаларын жүйелеп жетілдіріп, қоғамның талаптарына орай оларға ресми сипат беріп отырды. Әдет ғұрып заңдарын алғаш жүйелеуші Қасым хан болды. Осыдан Қасым ханның кезінде Қасым ханның қасқа жолы, Есім ханның кезінде Есім ханның ескі жолы, Тәуке ханның кезінде жеті жарғы атты заңдар жинағы шықты. Бізде әдет ғұрып заңдарын алғашқы жүйелеуші Қасым хан болатын. Оның заңдары 5 бөлімнен тұрды. Бірінші бөлімінде мүліктік және жер қатынастарын реттеуші нормалар, екінші бөлімі қылмыс пен жазаға қатысты құқықтық нормалар, үшінші бөлімі әскери міндеттілік және оны орындау, сондай-ақ әскери тәртіпті бұзғандығы үшін жазаларға байланысты құқықтық нормалар, төртінші бөлімінде елшілік жоралғыларға қатысты, яғни елшілерді тағайындау, қабылдау тәртібі, шет ел өкілдерімен келіссөздер жүргізу болса, ал бесінші бөлімде қайтыс болғандарды жерлеу, еске алу, мерекелер өткізу және тағы басқа рәсімдерге арналған болатын. Қасым ханнан соң шамамен 100 жылдан кейін әдет ғұрып құқықтары Есім ханның тұсында қайта жүйеленді. Қалмақтар мен соғыстардың күшеюіне байланысты Есім хан әскери міндеткерлікті күшейтіп, әскери тәртіпті бұзғаны үшін жазаларды қатайтты. Есім хан негізінен бұрынғы Қасым хан тұсындағы құқықтық ережелерді қайталады. Сондықтан оны ескі жолды жалғастырушы ретінде Есім ханның ескі жолы деп атап кетті. Екінші жоспарымыздың ең маңызды тақырыбы ол адат пен шариғат. Яғни әдет ғұрып құқығының тағы да бір бастауы ол бізде шариғат болып табылады. Жеті жарғыда шариғатқа байланысты бірнеше қағидалар болған. Мысалы,
Құдайға тіл тигізген адам, яғни жеті адам куәлік берсе, тасаттық жасалған, яғни өзге дінге өтіп, кәпір болған адам мал-мүлікпен айдалады деген ережелер болды. Туыс адамдардың арасындағы ерлі-зайыпты қатынастар да шариғат негізінде жазаға тартылған. Дін өкілдеріне артықшылық құқықтар берілді. Дегенмен, шариғаттың нормалары қазақ қоғамында ерекше артықшылық жағдайға жете алмады. Олар көбіне адатпен жұмдасып келе жатты. Шариғаттың нормалары 18-ші ғасырдың соңында оңтүстік Қазақстан жерінде ықпалы күшті болды. Шариғаттың нормалары белгілі бір мөлшерді отбасы неке, қылмыстық құқықтық қатынастарды реттеп отырды. Меншік құқығы. Қазақ қоғамында малға жеке меншік адат нормаларымен реттеліп отырды. Азаматтардың сатуға, айырбастауға, сыйлауға және мұраға қалдыра алатын мүлкінің бәрі де жеке меншік заттары болып табылды. Жерге жеке меншік 19-шы ғасырға дейін болмады. Жер адат бойынша қауымның меншігі деп есептелді. Қауым ретінде негізінен рулық бірлестік танылды. Шын мәнінде қауымның немесе рудың атынан жерге, жайылымдарға, билікті қауым басшылары, сұлтандар, билер жүргізді. Жерге жеке меншіктің болмау себебі де көшпелі мал шаруашылығына негізделген. Орасан зор көлемдегі жайылымдарды меншік иелеріне бөлген ешқандай мәні болуы мүмкін емес еді. Оның үстіне жайылым үнемі ауысып отырған. Сот және сот бұрдысы. Қазақ қоғамында адат бойынша сот билігін хан, сұлтандар және билер жүргізді. Хан мен сұлтандардың қарауында аса маңызды қылмыстық және азаматтық істер жатты. Олардың қатарында барымта, сыдырымта, руаралық, ауыларалық даулар, жер дауы, сұлтандар мен билік басындағылардың өлімі, сұлтандар арасындағы даулар болды. Аса маңызды істер билердің араласуымен жүрді және қалың көпшілік алдында өтті. Сот билігінің негізгі бөлігі билер қолында болды. Андренің айтуынша, ортадағы сот және сот шешімдерін орындауды талап етуші барлық жұмыстарда халықтық құқықтың негізгі орындаушылары ретінде билер жүргізеді. Билер ешкімге бағынбаған, тек өзінің арының алдында жауапты және адат нормаларының білгірі болған. Би сондай-ақ қазидің жұмысын атқарған. Уа, игі жақсылар! Төкеңді тыңдайық, тыңдайық, тыңдайық. Күлтөбенің басында күнде жиналып, бабадан келе жатқан Қасым ханның қасқа жолы мен, Есім ханның ескі жолын жаңартып, кем кетігін толықтырып, шешімі қиын дауларға, жөнімен келісім шығарып, жөн, қайта жаңғыртатын кез келді. Ақылдаса отырып, пішкен тон келте болмас дегендей, жер дауы, жесір дауы, кісі өлтіру, қарақшылық, зорлық, ұрлық, барымта мәселелерін өздеріңіздің қарақылды қақ жарған әділ шешімдеріңізге сүйеніп, бекітсек деген оймен жиналып отырмыз. Бәрекелді. Дұрыс. Ал биеке, өзіңіз бастаңыз. Ия, 50 жылда ел жаңа деген. Заман өзгергенде, адам да өзгереді. Ескі қағидаларға жаңа көзқараспен қарай бастайды. Дала заңы, баба заңы дегенмен, кейбір тұстарын келісіп, бекітіп алайық. Бізге қашанда ауыр тиетіні, адам өлімі. Осыдан бастасақ, қарапайым ер адамның құны мың қой. Немесе 100 түйе, я болмаса 200 жылқы, сұлтан мен қожаның құны, әлбетте олар халықтың ханы. Сұлтаны тірі болса ғана, 7000 қой, болмаса 700 түйе. Ханның құны 7 қарапайым адамның құны мен тең. Өйткені хан 7 руға, немесе 7 атаға билік етеді осы мәселелер бойынша. Ойларыңызды нақтайтыңыздар. Кім де кім, сұлтан не қожаны өлтірсе, өлген жақтың туысқандарына айыпты жақ, жеті адамның құнын төлеуі тиіс. Егер кім де кім қожаны өлтірсе, онда өлген жақтың туысқандарына жеті қарапайым жай адамға тиіс құн төлеуі қажет. Төлемеген жағдайда қылмыскердің өзін қоса жақын туыстарынан жеті адамды асып өлтіру керек. Сұлтан үшін
жеті қарапайым құн төлегені дұрыс. Себебі олар ақсүйектер, төре тұқымынан және құнды құныгердің өзі ғана емес, бүкіл ру боп төлесін. Дұрыс айтады. Сөйле, көкім. Құн демекші, осы төлеңгіттердің адам құнын төлеуден босатылғанын білеміз. Бірақ ел арасында қарақалық кейде оған көнбей, даудамай шығаруда. Елден салық жинағанда, белден басатын төлеңгіттер, бергенді жолымен, бермегенді қолымен тартыра кетеді. Сонда оларға тосқауыл болар, пәрмен жоқ па? Әлде түрігі жүрген үкім төлеңгіттерге жүрмей ме? Шын, шын, шын. Сөзің орынды көкім бей. Бірақ төлеңгіттер елден салық жинағанда өздері үшін жимайды. Олар менің ең сенімді қызметкерлерім. Тәртіпке бағынбағандарды да қатаң жазалайтын солар. Ханның қаһары төлеңгіттердің қылышының жүзінде. Дұрыс, жеті жарғыда айтылған өлім жазасына кесілген үкімді. Кәне, қайсың орындайсыңдар? Тәртіп болмаған жерде билікте, хандықта болмайды. Дұрыс айтады. Мына жеті жарғымызда осы елді тәртіпке бағындырудан туды емес пе? Оларды жүзге кіргізбей, мәртебесін жоғары қойғанымыз да сондықтан. Түсінді жауап. Енді мына мәселеге тоқталсақ. Қалыңсыз қатын алуға бәріміз де құмармыз. Ал енді әменгерлік жолын анықтап алсақ. Дұрыс. Біріншіден, көшпелі қауымда жесір қалған әйел басқа біреуге күйеуге шығып, балаларын өзімен бірге алып кететін болса, өгей әкенің өзге жұрттың оларға қарауы, бетінен қақпай өсіруі екіталай. Екіншіден, артта қалған мал мүліктерді жесір қалған әйелге берсе, бүтін адамның емденіп, тіпті талан таражға салып жіберуіне ешқандай кепілдік жоқ. Үшіншіден, баланы туған анасынан ажыратып, туғандары алып қалса, анасыз бала тірі жетім бол. Баласынан саған ананың қасіреті үлкен қиянат емес пе? Жөн, жөн айтат, жөн айтат. Сондықтан, қайтыс болған жесірдің оның аға інілерінің біріне әменгерлік жолы міндеттелсін. Егер марқұмның аға інілері болмаса, жесірді қайтпек керек? Ақсақалдар кеңесінің шешімімен немере шөбірі сияқты туыстарына күйеуге шығуына рұқсат етеді. Дұрыс. Осылай қаза тапқан еркектің туған туыстары жесір әйелдің әменгері деп аталсын. Ал екі жақ көнсі әйелдің төркінін шақыртып келісуге бата беруін сұрайды. Дұрыс. Ал егер әйел әменгерліктен бас тартқан болса, оған бала да мал мүлік те берілмейді. Бәрекелді. Жөнсіз. Егер біреудің әйелі өлген жағдайда балдызын алуға рұқсат етеді. Мақсатымыз апасының артында қалған балаларына туған сіңілісінің әр уақытта жаны ашиды. Жетімдіктің зардабын тарттырмай, өз баласындай мәпелеп өсіреді деген ой. Бәрекелді, бәрекелді. Дұрыс айтады. Жөн айтады. Сөйле, қаз дауысты Қазыбек. Үреде тұрған, тұсаулы жүрген сайгүлік атты, ұрлаған кісіге өлім жазасы бұйырылсын. Атты мініп қашқан үшін өлім жазасы ауыр емес пе?
Atam kazak yergan ata at deyip bekir aytpağan. Jeti kazından göre tulpar at emes be? Jau şaptı. Attan degen suuk kabardı estigende, her bir karı ustay alatın kazak atka konat. Eğer eki aturlangan bolsa, sarbaz jauğa karşı şabalmay, kazak askerinin küş kuvat elsirin. Al jürük at bolsa, kusan jetesin, kaçsan kutulasın. Mine, sonduktan bu hareket için ölüm jazasına bir kütü ötelezim. Dırıs. Boğan aytekem ne deydi eken? Bizde jeti jargı 18-ci ғасырдың нағыз қайнар көзі болған, ал қазір бізде Қазақстан Республикасының негізгі қайнар заңдарының қайнар көзі, бұл бізде Қазақстан Республикасының конституциясы. Енді Қазақ хандығындағы жеті жарғы мен қазіргі біздің конституциямыздың арасында ұқсастықтар бар ма? Бізде бірінші бөлім мемлекеттік мүддесі. Яғни, мемлекет тұтастығы мен бірлігіне іріткі салып бүлік жасаған жан өлім жазасына кесілген. Ол біздің бөлім бойынша, және екінші бөлім ұлт тазалығы деп аталған. Яғни жеті ата ішінде қан алмастыру өлімге, немесе ағайындар арасындағы белгіленген жазаға бұйырылған. Үшінші бөлім дін тазалығы. Яғни жеті адам куә болса, Құдайға тіл тигізгені дәлелденсе тас боран қылып өлтірілген. Яғни өзіне қол салғандар бөлек жерленген, өзге дінге кіріп кәпір болған адамдардың мал мүлкінен айырылған. Және төртінші бөлім жан ияның бір тұтастығы. Егер әйелі ерін өлтірсе, өлім жазасына кесілді. Яғни, егер ері әйелін өлтірсе, ол әйелінің құнын төлеген. Егер екі қабат әйелді атты кісі қағып кетіп, одан өліп алатуса, 5 айлық бала үшін 5 ат, 5 айдан 9 айға дейінгі балаға әр айына 1 түйе төлеген. Яғни, 1 түйе 3 атқа, немесе 10 қойға тең болған. Біз қазіргі біздің конституциямызбен салыстырсақ, біздің конституциямызбен де ол ұқсас. Құрметті білім алушы курсанттар, біздің бүгінгі дәрісіміз осымен аяқталды. Назар аударғандарыңызға рахмет.